Өңірде ауа райының нашарлауына байланысты республикалық маңызы бар жолдарда көліктің барлық түрі үшін қозғалыс жабылды. Облыстық төтенше жағдайлар жөніндегі департаменті азаматтарға уақытша ұзақ сапарға шықпауды ескертеді. Ауа райының қолайсыздығына байланысты республикалық маңызы бар 5 бағыт бойынша жол жабылады. Олар Көкшетау, Атбасар, Екатеринбург, Алматы, Жақсы, Есіл, Бұзылық, Қостанай, Әулиекөл, Сұраған және Жезқазған, Петропавл бағыты. Республикалық маңызы бар Көкшетау Атбасар тас жолының 49-шы және 184-шы шақырымындағы учаскелерде көлік қозғалысы тоқтатылды. Осыған байланысты Зеренді ауданының тұрғындары мен қонақтары елді мекендерден шықпаңыздар. Дәрмен қосымшасын жүктеу арқылы барлық ақпаратты білуге болады. Ауа райын болжаушылардың мәліметінше алдағы күндері облыстың басым бөлігінде жауын-шашын болады. Секундына 15-20 метр жылдамдықта жел тұрады. Өңірдің батысында, солтүстігінде және шығысында жел екпіні секундына 23-28 метрге дейін жетеді деген болжам бар. Алдағы екі тәулікте Ақмол облысында жылу мен ылғалдылықтың әсерінен қар аралас жаңбыр мен көктайғақ болуы ықтимал. Сонымен қатар қатты жел тұрып, қарлы боран соғады. Ауа температурасы күндіз 0 градус шамасында болады. Ал ақпанның соңында жауын шашын азайып, сынап бағанасы күндіз 7-12 градусқа дейін төмендейді. Аида Хамитова, Зарина Беккалиева, Алишер Жакубаев, Көкше, ақпарат.